Бұл паутина операциясы қанша уақыттан бері жоспарланды және Ресей тарапынан бұған қандай да бір жауап бола ма? Жалпы осы паутина операциясы жайлы толыққанды айтып өтсеңіз. Енді Украина президенті айту мәліметінше, бұл операция 1,5 жыл даярланды, солай деп. Бірақ та егізде бұлай шұғыл керек болса, бұндай операцияны 1-2 айдың ішінде даярлауға болады. Бірақ та бұлардың 1,5 жылы даярлағаны бұлай шығар. Мына қазіргі бізде бар мәліметтен қарасаңыз, олардың бір азаматы кезінде тұрған, Украинада тұрған, ол кісі бизнесмен ретінде Ресейге барып, сол Челябі облысында соларда қызмет жасаған. Соларда өзінің неге арендаға алып, бір үлкен заводтың ғимаратын сонда жұмыс істеген. Сол завод ғимараттың ішінде олардың әлгі мобильдік мынандай ағаш үйшіктер, үй, машинаға тиетін әлгі үлкен длинновоздармен солармен жүретін мынандай сондай үй жасаған. Оның төбесі ашылады автоматикалық ретінде. Сол төбенің ішінде ұшақсыз аппараттар жинаған, FPV деген сондай. Сол осы жұмыстарға уақыт кетіп қойған шығар. Мына қазір белгілі мәлімет бойынша 2023 жылдың аяғынан бастап 24 жылы, мына 25 жылдың басынша осындай жұмыс жүргізген. Әбден даяр болған соң, олардың жаңағы жүк салып тіркейтін машинаға, жаңағы жүргізушілерге соларға неге берген, ақша төлеп, ақысын төлеп. Сол баратын жерлерін, соның түгелдерін, бағыттарын белгілеп берген, сол сияқты. Қазір бұл болжау, менің болжауым, қазіргі белгілі мына мәліметтерден алынған. Солай. Соңмен әрғарай Назерке айта берейін бе, әрғарай қалай болған, осы сұрақтарыңызды қоя бересіңіз ғой? Жалпы осы паутина операциясы жайлы айта беріңіз. Әрғарай осы нені, мынау Украинаның Украинка деген аэродром бар, Амур облысында, мынау қиыр шығыста ол. Олға бара жатқанда Иркутск облысында онда не бар? Белое деген аэродром бол. Ол жоғары мынау сол стратегті авиацияның басшыларына бағынады. Ал енді Ресейдің орталығының өзінің ішінде оларда мынау Иваново облысында Северный деген аэродром бар. Рязань облысында Дягилево деген аэродром бар. Анау Кольский түбекті жоғарыда, солтүстік жақта. О жақта Оленегорск деген қаланың жада Олене деген аэродром бар. Соларға бағытталып жаңағы недер жіберілген, дальнобойщиктар, жаңағы груздармен жіберіліп, сол жаққа барғанда, бұлай енді ненің қарасаңыз, ол жақта олардың дроноводты, дронды бұлай басқарып отыратын операторлар болған сияқты. Неге десеңіз, дрондар өздері автомат ретінде қолдан жасаған интеллекті аппарат болса да, ондай қызмет жасай алмайды. Сонан кейін мына енді кейбір мәлімет бойынша мынау сол Оленегорск Олене аэродромында бірнеше ұшақтарды олар жойып қиратқан. Бірнеше ұшақтарды қайтадан жаңғыртуға келмейтін жағдайға келтірген. Кейбір ұшақтарды енді өте қиын, күрделі жөндеу жұмыстарға, сол сияқты. Басқа аэродромдарда сондай болған. Соның нәтижесіне қарасаңыз, 11-12 самолет нақты жойылған. Оның ішінде Ту-22М3 деген бар, Ту-95МС деген самолеттар бар. Олар реактивный емес, олар пропеллері бар самолеттарда сондай. Түгелдері стратег авиацияға жасады. Бір А-50 деген, ол ұшақ неге жатады,
барлаушы үлкен аспаннан барлап тұратын бір 300-500 километрға аспандағы қандай жағдай болып жатқан соны барлап тұратын сол самолет сондай. Ал жалпы саны 40-тан аса 41 дейді. Жалпы саны жаңағы солай жойылған емес, жаңағыдай шығын келген ұшақтар осылай сияқты міне. Сонан кейін ана жігіт барған, мынау Челябі облысына барған, ол кісі ертерек Ресей территориясынан шығып кеткен сияқты. Ал енді мына қалған операторлар, олар басқа бір машинаның ішінде отырып, өздерінің құралдарымен басқарып отырып, олар да шығып кетуге мүмкіндігі болған шығар деп ойлаймын мен. Неге десеңіз, жаңағы Ресейдің әлгі тергеу комитетінің қолына түскен, олар мынау Челябіда әлгі арендаға жалдауға берген адамдар, сонан кейін мынау жүргізушілер жаңағы нелге дальнобойщиктар, солар түсті. Біреу қайтыс болды ана неге бара жатқан. Сондай операцияны өтірді. Ал енді операцияның былай маңызын қарасаңыз, бұл өте маңызды. Былай мен қарадым, тарихта болмағандай не сияқты бұның деңгейі, содан кейін нәтижесі. Неге десеңіз, мынау егерде Украиналар операция жасап 50-60 бір Су-25, Су-34 ұшақтарын қиратса, оның маңызы мынандай болмаушы еді. Неге десеңіз, бұлар стратег авиация. Әрбір самолет өздерінің қанатының фюзеляжында ядролық қару-жарақ, зымырандар ұшатын бомбалар бар, 32-22 сандай сондай бомбаларды, тағы басқа қару-жарақты түрлі алып жүруге мүмкін бұл стратег авиациядан. Сонда енді өте осындай ойсырып тастайтын шығу тиді оларға, Ресейге. Әлі есін жинаған жоқ сияқты, солай болып жатыр. Енді сіз енді Ресей тарапынан соққыға ұшыраған ұшақтар жайлы айтып отырсыз ғой. Осы орайда Украина тарапынан бұл операцияға қолданылған техникалардан хабарыңыз бар ма? Қандай техникалар қолданды? Бұл енді ұшақсыз аппараттар, квадрокоптерлер, FPV деген сияқты. Астына әлгі жарылушы заттар қойылады, солмен өздері бұлар камикадзе ретінде жаңа ғана жойған.